Қалайсың, Мариям? Микрофоның жоғы, байқағаным бойынша. Ала ғой. Көлегің ерекше әдемі екен деп айтайыншы. А, Мариям? Рахмет. Бізді күнделікті осындай көлектеріме таңғалдырудан шаршамайсың деп ойлаймын, иә? Алдыңғы көлек кәдімгідей халықтың сөгісіне қалды деп айтайыншы. Наразылығында тудырды. Соған байланысты айтарың бар ма негізі? Енді артық майым шығып тұрмағаннан кейін жарасып тұрған сияқты болды өзіме. Және де жарасып тұр деп жазып жатқан адамдар да көп болды. Сол себепті онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Бұл сенің өзіңнің стилің және бас тартуға дайын емессің. Иә. Енді болашақта бас тартамыз ғой. Енді пока уақыт бар кезде киіп алайын, басым бос дегендей ғой. Пока дегеніміз тұрмысқа шыққанға дейін бе? Иә. Сұлтанмен қандай жаңалықтарыңыз бар? Кездесу орын алды ма? Сұлтанмен біз кездестік, әдемі кездесу орын алды. Кішкене бір моменттер де болды. Мәселелер бар демек? Бір қатты мәселе емес, енді кішкене ғана. Сұлтанды ортаға шақырып сұрайық, қалай болғанын, келіңіз. Сәлеметсіз бе, Сұлтан? Барлықтарыңызға сәлем. Қалайсыздар? Жақсы, жақсы, бәрі ақындап. Кездесулеріңіз болды ма, айтып берсеңіздер? Қалай өтті? Қайда бардыңыздар? Кездесу болды, жақсы өтті. Маған өте ұнады. Көңілді өткіздік деп ойлаймын. Көп сөз көмір, видео көріңіздер кейін. Бәрін өздеріңіз көресіздер. Негізі көп жағдайда барлығын өзі тексеріп отырады екен. Тексеріп отырады деген қалай ол? Басқарып отырып үйреніп қалған адам. Видеоны жібермен қарау керекпін деген дейді нелер болды. Демек, сіздің тексерісіңізден өткен видео қазір біздің экранға шығады? Иә. Ендеше барлығымыз бірге экранға назар аударамыз. Бұл бір күнде бірнеше жерге барғансыздар ма, жоғалды бірнеше кездесулердің үзінділері ме? Бізде бір кездесу болды, бір күнде сол бірінші тамақтандық, ресторанға барып. Одан кейін киноға барайық деген ұсыныс болды Сұлтанның тарапынан, сосын мен жарайды деп екеуміз киноға барған болатынбыз. Ол алдың күні болған дүние. Және де кеше де кездескісі келді, маған жазды, бүгін саған барайын деген сияқты. Бірақ кеше мен жұмыстарым болды. Сонымен айттым, енді бүгін кездеспей ақ қояйық. О, қандай жұмыс осы, Мариям? Жұмыстарым болды, жұмыстарым болды. Бөлші бізбен со, қандай жұмыс болуы мүмкін? Бұйырса, мен інім үйленейін деп жатыр. Соған менің ағаларым Алматыда емес, көп уақыттан бері сол киімдерін беріп жіберуге барып, сол жаққа алып кеттім, бүгін беріп жіберу керек дегендей. Бәлкім соттан көмектесетін бе де, сол? Сол бүгін көмектеседі ол. Демек, ол тірлік кеше де бітпепті, иә? Ау? Сол тірлік кеше де бітпеген секілді. Иә, ол біткен жоқ әлі. Сол бұйырса бүгін енді соны беріп жіберем. Одан маңызды дүниелер сол кездесуде екеуміз сөйлестік, ашық сөйлестік негізі. Ұнаған қасиеттер де көп, ұнамаған бір-екі тұсы болды. Жақсысынан бастайық, иә? Бірақ Сұлтан келіспейтін секілді. Ұнамаған қандай түсін болуы мүмкін деп айтып отырсыз ғой? Жоқ, әрине болуы мүмкін. Әр адамның бойында болады ондай қасиеттер. Сол таңғалып естігім келіп тұр. Қайсынан бастайсың, Мариям? Жақсысынан бастайын. Енді жалпы мен көлікте келе жатамыз екеуміз, ресторанға тоқтаймыз. И мен есікті ашып түсейін деп жатсам, оның алдында есік ашып беріп отырған болатын. Енді ол мен үшін қалыпты ғой. Сөйтіп есікті ашайын деп жатсам, отыр деді ма, тоқта деді ма, бірдеңе айтып мен шошып кеттім. Не болып жатыр деп өзімнің істерімді білмей қалдым да, сосын
шығып, и мен түстіп, есікті жапты да, маған айтты, енді мен қасында болған кезде ешқашан есік ашпа деген дейтін ені. Ол да бір жақсы көрсеткіш, е? Иә, өте жақсы, сол жағдан прям несеп қалдым да, бір разы болып қалдым, я марқайып қалдым деп айтсам болады. Және де ресторанда отырған кезде да барлығын өзі сөйлесіп, енді осындай жігіт, менің жігітім болса екен деп айтатындай қасиеттерін мен көрдім. Лидер дейді ғой, сондай. Және де келген кезде ешқашан құр қол келмеген. Сол екі күн кездескенде де гүл берді, және де бүгін тәттілерін әкеп беріп жатыр сыртта келген бойдан. Барынша көңіл күйіңді тауып, назарыңды аударуға тырысып жүр ғой жігіт. Иә, алып кетіп, кездесуге өз әкеліп тастап деген сияқты дүниелер енді. Сосын тұптым мақтап қойған сияқтысың, ода тұрамыз кәдімгі қарапайым этикет. Менің ойымша әрбір жігіт қыздың есігін ашып беретін. Бұл қалыпты жағдай дейсіз ғой. Өзіңіз, Султан, әсеріңізбен бөліссеңіз кездесуге байланысты. Аруымыз қандай екен? Нем қандай екен? Аруымыз, қызымыз. Өте қызық адам, жақсы қасиеттер көп. Білмеймін, өзіме жағымды, сол ойдан шықты. Қарапайым, жақсы қыз. Ешқандай менменшілдігі жоқ. Өте қамқор қасиеттер бар екен. Қамқорлығын қалай байқадыңыз? Айта беріңіз. Енді кішкене сөйлескен кезде бастадық. Мен кішкене странностарым бар деп. Мен мысалы бауын байлай алмаймын. Бір рет байлатып аламын и шешіп киіп жүре беремін. Ыңғай келсе кейбірде әшейін ішіне сала саламын. Соны естіп, енді бауын байлап берейін деп айтқандай. Екеуміз келе жатқан кезде бауы шешіліп бүйтіп келе жатыр екен. Сосын бауыңыз шешіліп кетті деп айттым. Сосын айтты, мен осындай бір нем бар, бауы байлай алмаймын дедім. Сосын мен әкеңіз байлап бере салайын дегендей айттым. Сосын ұялып, жоқ, рахмет деп не істеді, да? Сосын ішіне бүйтіп сала салды. Иә, бұл да бір қамқорлықтың көрсеткіші шығар, иә. Енді көп комментарийлер жазылып жатыр ғой. Жаңа поддержка берсен, күшті екеуін жарасасыңдар, кешені видеоны сторисқа салған болатын, кішкене бөлігін. Сол кезде бәрі маған жазды, өте жарасасыңдар. Саған қарағандағы көзі көрініп тұр, ұнатып келгені басқаша қарайды деп сөйтіп бәрі жазып жатыр. Сол жағы мені қуантты. Иә, көрермендердің тарапынан өте көп хаттар келіп, иә, қандай жарасымды жұп, болашақта отбасы көреміз деп. Сіздің отбасыңыз жалпы не деп жатыр, Султан? Бағдарламаны көрген шығар. Көрді, сіздің келгеніңізге жұмысшыларыңыз таң қалды ма? Жоқ, көбінесе үлкен кісілер, орыс кісілер. Көргендер болды, бірақ қатты таң қалған жоқ. Отбасым болса, көрді, бір тәтем көріп қойыпты, ол кішкене ұрысты маған. Неге бәріне сәлем айтып, бізге сәлем айтпадың деп. Сен бәрімен неған сияқты болуын. Заманға сай, YouTube желісінде сол көрермендерге неге сәлем айтпадың деп тиісті. Анама көрсеттім. Білмейді, саған айтып едім ғой, мама ұқсайтын сияқтысың деп. Әзірше Мариям мен Султан өздерінің әдемі әңгімелерімен бөлісіп отыр, және әлеуметтік желіде біз де көптеген хат алған болатынбыз. Сіздерді кәдімгідей номинацияға ұсынып жатыр ғой, әдемі жұптардың бірі деп. Бәлкім солай болып қалар ма, иә? Бірақ байқасаңыздар, құрмет көрермен, Мариям айтты, жігіттің жақсы тұстарымен қатар ұнамаған тұстарын да байқадым деп. Ол қандай, барлығын жарнамадан кейін білеміз, арнамыздан алыстамаңыз. Иә, негізінде ортаға енді Мәриям шыққанымен менің бір көңіл күйім Күмісай жақта қалып кеткен секілді. Бота, сен неге жестокай боласың бүгін Күмісай тарапқа? Не ғой? Мен сенде жестокай емеспін, мүлдем түсініп отырмын. Көрермен сөйтіп жазып жатыр, Бота, ты такая жестокая деп. Нет, просто я ее понимаю, бәлкім ішінде бір нәрсе болып жатқан шығар, бәлкім YouTube-та айта беруге болады, бәлкім айти дүние шығар, білмеймін енді ше. Әлде көктем шығар деп. Әлде көктем шығар, кім біледі, бірақ андай қылып тиісіп сөйлегім келмейді да, просто имеется в виду, ол мысалы өзі адамды жалеть етпейді да ешқашан, и поэтому менде де бір андай тұрады да, я не хочу ее жалеть. Потому что ол, ну, возможно, бір жағынан ол жақсы нәрсе, потому что я не люблю, когда меня жалеют. И андай қылып
Ну это просто, блин, истеризм всех, даже мем сал каттан, да, ментор мельмар истеричка, как говорит на самом деле. Брахмен, оро, полоди самам, да, мен, мен, изм, жилап, истерить, это баслам, сосумбар, поем. А бранда, холку тире, ну, обелькина ель, уже ахлтухтату, кирик, ходит, деп, и септимом, бржаган, блин. Ал ужас! Саған бүшекунда білесің, күмісайдың сен сөйлесең ашуланады, жақсы сөйлесең, жылы сөйлесең күледі. Өз болат әр қыз баласына бір ер азаматтың сөзі кәдімгідей өтетші, ол ашуланып айтса да, ашуланбай айтса да. Неге әдей десесің бе, өзің жылаттың ғой бүгін енді мойындашы. Мұса мұса деп атыр, көлеменің бары бірақ таяқтың ұшы сенен басталды негізінде. Негізі осы уақытқа дейін біз күнде әзілдесіп, ойнап күліп жүретінбіз де, но бірақ именно бүгін бұл біртүрлі болып қалды негізі күмісайдың тарапынан бір. Сондай бір суықтықты сездім ба, сондай бірдеңе болды да. Содан кейін білмеймін, мен бірақ әзілім бар едім, соны айттым, сосын ренжіді ол маған. И одан кейін барып сол үшін кешірім сұрадым. Қандай әзіл? Жаңағы кімге? Нұрболатқа айтқан әзілімше. Нұрболатқа неме, типа, қармағын лақтырма, Нұрболат әлін қама деген сияқты. Енді мен ойымша ол әзілге жылаған жоқ, ол ашуланды тек оған. Ашуланды, ал жылады мағжанды айтқан кезде. Білмеймін енді, жалпы Мағжан екеуміз де түлкі басын адамдарымыз. Сол түлкі басын адамдарынан қалған бір травма шығар деп ойлаймын. Ойнап айтам. Негізі мен бірден айтын деп тұрадым, ұмытқам. Жалпы қаншама бүйтпандай көкіректігімнің барлығын жинап тұрып ше, көкіректік бәрін андай бүйтіп жинап барып кешірім сұрауға барған кезімде мені ұрды. Жоқ, бірақ ол жасындай ғой. Мен сонда да, білесіздер ғой, миым қысылып қалатын еді ғой бұрындары. Ал қазір мен уже өзгерген олжаспын да, сол жағына мақтап кетсеңіздер болады. Иә, бірақ олжас, сенің де қателігің бар деп ойлаймын. Себебі сен әрқашан жасарыңды жасайсың, сосын барып осылай мен кешірім сұрадым деп отырасың да. Негізі, мне кажется, это глупо. Ол саған тиіспе деді ма, болды тиіспе. Ол сенің әзіліңді түсінбейді, и сен де оған андай ғып біртүрлі ғып әзілдейсің ғой. Ал неге андай ғып өз өздеріңді бір біріңе жауғыласыңдар? Мысалы, человек мне не нравится, мен болды, мен сөйлеспеуге тырысатын болғанмын қазірші, и саған да соны қалар едім. Себебі сен негізі өмірде ондай емессің, білеміз, бірақ өмір өзіңді жексұрын қылады. Ну, мен айтпай қойын, жасайың мен, я, ладно. Жоқ, ұмыт қалдым. Оны үшеуміз де айтпай қойық онда, әңгімені де салайық. Болмаса, шығып кете бер. Иә, негізінде енді күмісайға сыртқа шығып өзі басылып келеді ғой, дегенмен де енді ішінде бір ашудың бар екені, өкініштің бар екені бар, оны енді ашылып айтқан жоқ. Өйткені ашылып айтуға мүмкіндік бермей қойдыңдар. Жоқ, бәрінің өзінің жеке басында проблема өте көп негізі. Ол проблеманы бұл жерге шығармау керек. Анау есіктен шлагбаумнан кірген кезде проблемасын тастап кету керек бұл жерге. Менде отыруға болады негізі, жылайтын нәрселер көп менде де, мысалы. Неге бота жыламайды мысалы? Осы жылады ғой алда Саматқа келген кезде енді ғой, сондай махаббатты көріп оның да жүрегіне қайтсам мысалы өткенде Самат көзіне жас алды ғой, ол кезде мысалы бота үшін емес, сол жиналып қалған проблемалар үшін жылады ол. Сол секілді шығар мүмкін, сол кезде Самғатқа ештеңе демейсіңдер де, мә қарашы күмісайға деп қаласыңдар. Нет, просто понимаете, жоқ, жыласын, ол қыз баласы ғой, біз өзіміз эмоция, бізге тән нәрсе. Просто истерить етіп ұрып истерика қылып санайды екен, білмеймін енді ботаны күмісай оралғаннан кейін барлығын түсіндіре жатар, әлде ешкіммен араласпай кете ме екен, кім біледі. Ал Мәриямның қандай бір реніші бар екен жігітке деген, оны сәлден кейін білетін боламыз, алыстамаңыз. Ортада Мария мен Султан өздерінің әдемі әңгімелерімен бізбен бөлісіп отыр. Иә, Мария? Иә, жаңа минустарын, ұнамаған тұстарын айтам деп. Үлгересің ғой, асығысың ба сол ұнамаған тұстар? Ау, Мейірбек. Султан, қош келдіңіз. Негізі осындай адекватный үлкендер сізге таныстықты көрмегелі көп болды ғой. Шынымен Мариям үшін өте қуаныштымын да. Негізі менің білуімше Мариям енді осы жобада жігітпен вальс билемегеніне көп болды, иә. Шынымен де Венера ханым, сіз айтып кеттіңіз ғой, ең әдемі жұп деген номинацияға лайық деп. Шынымен де сол жақсы сөз жарым ыдыс деп екеуі вальс билесінші, соны қатты көргім келіп жатыр. Енді Мариям керемет ұсыныс, иә, менің ойымша. Султан, Мариям, қазір ма? Қойыңыздар сіздерді, иә.
болады. Өте әдемі би шықты. Менің ойымша, сіздер биледіңіздер ме, жоқ әлде ортаға шығып әңгіме айттыңыздар ма? Көтер майландырайшы десем, соған кішкене спортет қолып. Сіздің ниетіңіз барынша эффект қосып, әдемі әсерлі би сыйлайын деген ойыңыз болды. Енді ортаға шыққан кезде, бәріне қараған кезде, микрофон берді ма, болды тиіспеңдер дегенде ғой, сөйлеймін дегенде. Би берді ма, көрсетейін деген ғой. Жалпы, жаңа Мейірбек айтып отыр ғой, Мариямның вальс билемегеніне көп болды деген сияқты. Шынымен де көрінтір көп болған. Мен жерде шынымен де, Мариям ренжіме шынымен, бірақ ондай бір би көрген жоқ, екеу әңгіме айтып бір-бірімен талқылап жүрген сияқты. Маған ұнамайды, когда мені... Мен айта кетейінші. Ренжіме Сұлтан, бірақ осылай бүйтіп, қалай айтсам болады. Осылай айнал, осылай жаса дейтті маған, и сол жағы кішкене бір түрлі қысылып қалдым. Сұрақ. Аха, бірақ қараш, Мариям, негізі биге келгенде, вальске нақты келгенде, енді бар инициатива жігіттің қолында ғой. Жігіт направляет демекші? Иә, просто кішкене араға шықты ұқыста деп жаңа айтып жатырмын ғой, бірақ не дейсің, не дейсің деп жақындап жатыр. Ұнамайтын тұстардың бірі осы емес пе? Жалпы? Амарем? Ол жақсы қасиет, бірақ кішкене шектенсіз емес. Орнымен. Ау, Жандәулет. Жалпы жаңадан бері айтып жатыр ғой, романтик екен, кездесулер күшті болды деп. Негізі қарап отырсам, сендер тек романтикаға ғана көңіл бөлген сияқтысыңдар да. Негізі менің ойымша бірінші кездесуде адам романтиканы қойып, бір-бірлер туралы танысқан дұрысырақ сияқты да. Мысалы, әр отбасының менталитеті әртүрлі ғой. Сол секілді біздің отбасыда нандай тәрбие, сендер де қалай, жалпы сенің ата-анаңның болашақ күйеу баладан көзқарасы қандай. Мысалы, менің мамамда нандай келінім болса екен деп баған айтады деген сияқты, сендерде әңгіме болды ма негізі? Өйткені сендердің қазір айтып отырған әңгімелерің бір қалай айтсам болады, 3-4 кездесуден кейін. Енді айтамыз ғой қазір. Сияқты да. Иә, бізде маған айтты Сұлтан, сен менің анама ұқсайды екенсің деп айтты. Бойын ұзындығы, арықтығың, сырт келбетің жалпы анамда спокойная сондай дейді да, анама ұқсайсың дегендей сондай айтты. Және де Вильян ханым, кешіріңізші, айта кетейінші. Жаңа мысалы айтып жатсың ғой, маған ұнамайды олай, когда мені дергать етіп, андай жұлқылаған ұнамайды деп жатсың ғой. И шынымен де негізі, кешіріңіздерші, мен как обычно жаман пікір айтатын адаммын ғой. И Сұлтан келген кезде бір андай энергетика сездім да, мен абьюз андай болды, бір тиран адамдышы. Кешіріңізші, это просто менің личный сугубо өзімнің ойымда. И сондай нәрселер байқамадың ба? Себебі бір тіпті өз-өзін ұстауынан сондай нәрсе көрінеді, бір агрессивный адам сияқты болып маған. Ондай қылықтар негізі байқаған жоқсың ба? Агрессия байқамадым, бірақ мен қол астындағы жұмыс жасайтын адамдар сияқты маған қарай сондай бір сөйлескен кезде сондай сездім. Сосын мен сразу Сұлтанға айттым: "Сұлтан, мен сенің қол астында жұмыс жасайтын адам емеспін, өтініш, маған олай сөйлемесең" дегенде. Қалай сезілді, Мария? Отыр деген сияқты. Білмеймін, мен точно дәл сөзбе сөз ұмытып қалдым қалай екенін, бірақ андай бір болады ғой момент, бір адам сөйлеп қалғанда мына жеріңе тиіп кетеді ғой, бір сондай момент болған кезде сразу мен айттым. Сосын бірден кешір, мен байқамай қалдым дегендей дүниені айтты. Содан кейін жарайды деп оны шешіп алдық. Сосын ол маған айтты, егер де ұнамайтын дүниелер болса, бірден айтсаң, мен оны жасамауға тырысамын деп. Қыздарға жақпайсың, ана жолған осы жерде отырып, маған мен үшін шешім қабылдайтын адам керек деп отыр еді. Шешім қабылдайтын адам енді былай отырып, кешіріңіз, мен бүгін кешке мына жаққа барамыз деп шешім қабылдадым деп олай сөйлемейді ғой, шешім қабылдайтын адам нақты былай деп сөйлейді. Бірақ мен осындаймын, мен осындай қабылда деп саған айтпаймын, себебі әрдайым өзгеруге, өзін өзі адам жақсартуға потенциал бар. Иә, сол жағы маған ұнады, егер сен қаласаң, мен оны жасамаймын деген дүниелер айтты. Және де маған ұнайды, когда жігіт лидер болады, ол бір нәрсені басқарады, барлық шешімді өзі қабылдайды. Кез келген жерде ұялмайды да, любой ортаға барса кіріп кетеді, любой адамдардан бір нәрсе сұрап, ондай маған ұнайды. Бірақ жаңағы мен обращаться еткені кішкене андай нежный, бұйрық ретінде айтады ма әрбір айтқан сөзін? Қалай естідің? Бір екі рет сондай басында болды, сосын мен айттым, бір каз күт дегендей бір дүниелер, каз күт
телефонмен сөйлесіп жатқан кезде бүйтіп жасады, осылай жест көрсетті. Мен бір Мариям өтініш сұрақ. Жоқ, мен айтқым келеді да мына жақта. Мен айта салайыншы, пожалуйста. Мариямға айтқым келеді да, саған күшті жігіт келіп отыр да мынандай, бірақ басына коронаны шерсең деймін да, күшті жігіт келіп отыр, сен андай обычныйндай адамдарды привыкла былай ар жақтан бер жақтан алуға. Осындай жігіт келгенде почему осындай жігіттерді не істемеске енді? Ценить эти спецки, я. Анна, Мариям, она же жақта негізінде. Мына жаққа неге қарап сөйлеп отырсың? А? Мына жаққа неге қарап сөйлеп отырсың? Ана жақта. Мариям, ана жақта отыр ғой. Анна, микрофон мен айта кетейін. Жауап бере кетсем бола ма? Я білемін, бірақ адам бірден осындай айтып қойып тастамаса, не ұнайтынын, не ұнамайтынын, етен сендер ұқсап жүреміз, не керек екенін білмей, отношения қалай шеше алмай, сезім суды, сумады деп. Не керек екенін білмейтін жұптардың бірі ме? Мүмкін. Және де маған ойтып, терс қарап отырып, сөйлеп пікір айтпай ақ қойыңды сұраймын. Және де мен алдын ала сразу айтып жатырмын, маған не ұнамайды, ұнайды, өйткені болашақта бір нәрсені жасайтын алдында ойланады Мариямға, бұл нәрсе ұнай ма, ұнамай ма деп, сол нәрсе. Кешегі тақырыпқа байланысты өзара сөйлеспей жүрсіздер ме, тіпті қарамай отырсың ғой? Жоқ, өзіміздің арамызда бір мен үшін түсініспеушілік болып жатыр да. И содан кейін сөйлесуге тырыстым, бірақ Мэридің сөйлеспегендіктен ойладым, онда осылай шешім қабылдады, біз үшін де қабылдап қойды осылай шешім, онда осылай оған жақсы болса, онда жақсы болсын дедім. Себеп мен әрқашан адамдарды ренжітуге ешқашан тырыспаймын ба, даже көп нәрсе мысалы ситуацияда мен мысалы кеше даже Мэриді түсініп, өзімде сырттай түсініп жүрдім, былайда айттым, мен Мэрида, мен ондай нәрсені көрмеймін деп айтып аттым, бірақ почему-то Мэри маған ренжіп қалды. И батырға да ренжіп қалды. И мен ойладым, енді Мэри сондай қабылдаса, бізді, егер бізді жау ретінде уже көретін болса, онда ол оның выборы, бізді даже адам ретінде көрмейді, бізді жоқ деп өз айтты, біз бұл адамдар мен үшін жоқ деп айтты бұл жақта. Сол үшін мен мында қарап сөйлеп отырмын, себебі онда, егер ондай отношение бізге болса, бізде солай істейміз деп шештік. Саған ренжіп отыр ма, Мария? Маған білмеймін, әсер етпейді екен, қалай қайыққа қараса да, не істесе де енді. Бірақ әсер етпесе, сен эфирден кейін барып панамен сөйлесіп тұрсың ғой, иә? Жоқ, мен сөйлескен жоқпын. Мен кеше осы жерде отырған кезде, дәретханаға барып жылаған кезде өзім шешімді қабылдадым, вывод жасадым адамдар үшін. Және де шыққаннан кейін Анна Мэри деп маған қарай жүгіріп келатыр, мен айттым, Анна, стоп, мен сөйлескім келмейді дедім де дальше кете бердім, өйткені ол иә менің шешімім. Аннаның кінәсі не? Ештеңе, мен просто шештім, араласпаймын деп болды. Ол Венера ханым, мен әркімнің, адамның өзінің ішінде шешімі бар, өзі білетін шығар, қандай шешім қабылдау керек. Жоқ, әрине, әркім өзі біледі. Менің түсінбей отырған, неге Анна кінәлі кешегі жағдайға? Жоқ, кінәлі емес. Жоқ, неге сен сондай шешімге келдің? Себебі кеше Аннаның тарапынан, жоқ, менде ешқандай претензиям жоқ Мариямға. Барлығы жақсы, иә, араласса да мен ештеңеге күмәнданбаймын деп, керісінше біздің қыздар айтты, иә, егер де Аннаның тарапынан қызғаныш сезімі болған күйдің өзінде де Анна оны айтпайтын еді деп. Өйткені менің тарапымнан қаншама рет болды қасына барып сөйлескенім. Сол кезде егер мені дос санаса, мені жақын санаса, айтатын еді, айтпай мына жерге келіп істеп жатқаны, ол демек мені қызғанып, жай ғана жауыңды жақын ұста дейді ғой, сондай дүние болған деп қабылдадым. Не істеді, сонымен бөлесші? Жоқ, ештеңе істеген жоқ. Венера ханым, мен Аннамен жауласайын деп тұрған жоқпын. Ол бір, мен Аннаға келіп бір жаман пікір айтайын, немесе басқалардың көзінше түсірейін деген ойым жоқ, ол екі. Және де мен тек қана өзім үшін ғана шешім қабылдадым. Мен араласпаймын, все болды дегендей. Батыр, сен де қарамай отырасың ба, Мариямға? Жоқ. От того, что я на нее буду смотреть, мне от этого не холодно, не жарко. Арласпайт, арласпайт, окей. И сама решила, я же не буду навязываться. Решила, что не будет общаться, окей. Кеше эфирде бы шештік болды, құрып негізі. Арласпайтын ол анық қой, бірақ Мариям бүгін ренжіп отыр араласпағаннан бөлексіз. Ренжісе ренжісін, это ее выбор. Жоқ, Венера ханым, мен ренжіп отырған жоқпын. Мен бұларға қарамай отырған мен жоқпын. Қарап отырмын, пікір айтқан кезде есі дұрыс адамдар сияқты сөйлеп отырмын. Ешқандай келген кезде де мен бұлардың тарапына тиісіп шағу деген ондай дүние болған жоқ, білмеймін, енді өздері қарамай отыр, өздері шешсін. Кеше түсінгеніміз бойынша барлықтарыңыз нүктесін қойдыңыздар, иә, өзара тақырыпқа байланысты. Әзірше араласпаймыз, барлығы жақсы деп, бірақ араласпаймыздың астарында мен әлі де ренжіп тұрмын дегенді көріп тұрған сияқты. Әзірше емес, Венера ханым, мен тарапынан айтылды ғой, мүлдем. Мүлдем осы жерден араласпаймыз деді. Бұл мәселе шешіле ме, және Анна неге кеше үндемей бүгін бар өкпесін көрсетіп отыр, оның барлығын сұраймыз, арнамыздан алыстамаңыз.
Я вот это Мариям және де Султан брахта Анардың деген қалай кетті Анарды көріп тұр. Аннаның сұрағы кішкене тиісу де болды әрине бірақ дегенмен де өзінің өкпеленішін Мариямен шешіп алу мақсатында микрофонды алып сөйлеген секілді барлығын анықтап шешіп беруге енді біз кішкене ниеттенейік шынымен де аралада не болып жатқан түсінбей жатыр ғой. Менде бір екі сұрақ бар. Мариям кеше неге жылады? Ондай бір айтарлықтай бір жылайтындай әңгіме болған жоқ қой. И қазіргі сол Аннаның бұрылып отырып, мен түсінбей отырмын араларындағы конфликтті. Анна айтты, я мен күдіктендім, ол кезде Мариямның өзінен барып сұрадым, батырдан сұрадым, болды, одан кейін күдігім сейілді деген сияқты айтты да, бірақ Мариям неге жылады? Мариям қайда жылап жүр? Кеше әжетханаға барып, мен өзім жылап, ешкімге көрсетпегенде, күмсай жылап жатқан кезде пікірін айтқан болатын. Барып жылап, ешкімге көрсеткен жоқпын. Менен не үшін жылап жатсың деген сұрақ қойылмасы үшін мен көрсетпей жылап қайтып келдім деді. Соған мен негізі Мариямды түсініп отырмын. Себебі олар батырмен жақсы араласатын және де олар ұрысқан кезде шын ниетпен она пыталась их помирить деді ғой. Шынымен де и всегда қосып, или там қастарында жүріп, видеоларын түсіп беріп қастарында жүретін де, и осындай как нож в спину деді ғой. Кеше мысалға күдігі бар қылғандай қылды ғой. Аннада якобы күдігі болды Мариямға деген. И сол скорее всего обидно болды. Ал Мәлем тараптан дәл қазір жаңа адам қатарына қоспаймын деген Аннаға айтқан сөздер бар екен ғой, Аннаның айтуы бойынша. Тәкаппарлық емес пе ол? Енді иә, проблема шықты ортада, бірақ та енді эфир басында шешуге тырысты. Эфир сыртында тату тәтті болып қалуға болмайтын ба әлде? Білмеймін, Мариямды өйтіп бір тәкаппар деп те айта алмаймын, бірақ сол сөйтіп айтуына бір нәрсе түрткі болған сияқты менің ойымша. Өйткені Мариям адам баласын ренжітетін адам емес. Пікір айтқан кезде де бір қорғап біреуді қатты сөйлемесе, бұлай енді ашты пікір ол айтпайды ғой, бірақ менің ойымша Анна мен Батыр бір қатты ренжітіп қойған сияқты, егер де енді прям сондай шешім болған. Мынандай дүние болмай ма, Анар, қалай ойлайсың? Батыр мен Аннаның қайтсам екеуін татуластырып жүретін Мәриям деп жатсың ғой, оған мен келісемін иә, бірақ дегенмен де қазір Мәрияммен арақатынасы үзілгеннен кейін енді Батыр мен Аннаның арасында тоже сондай бір мәселе туындайды деп ойламайсыздар ма, Мәриямнің салдарынан, Мәрияммен араласпау салдарынан деп айтайыншы? Өйткені татуластыру адамы ол Мәриям үнемі, иә? Өйткені екеуі де екі жақтан барып Мәриям өз проблемаларын айтады, Мәриям барынша татуластыруға тырысады. Ал екеуінде енді Мәриям болмайды ғой ортада. Енді қалай болады арақатынастар деген сұрақ қой. Енді қалай болатынын білмеймін. Енді өздері шешіп үйрену керек, себебі проект біткеннен кейін олар жеке барады. Оның бәрін осы жақта үйреніп алып, кейін жақсы болатындай негізі дұрыс болған. Бірақ негізінде Мәриямды қолдағым келіп тұр. Себебі менде де примерно сондай жағдай болды. Менде Бота мен Саматты татуластырып, қастарына совет беріп, екі жақта бүйтіп жүрдім да, и соңында мен кінәлі болып қалдым. Реально вот алдында да мысалға Венера ханым ренжіді, как бы зая кетті деген сияқты. Менде как будто нервім жылап, менде жүрдім солардың қастарында. Негізінде көрермендер екі тарапқа қазір бөлініп жатыр да пікірлері. Бірі жаңағы Мариямды қолдап жатса, екіншісі Анналарды қолдап жатыр дегендей. Бірақ та кеше мысалғана тоқтатайын деп қалды ғой, екеуі ажырасайын деп қалды, и соны Мариямды кінәлі қылып жібергеннен кейін сол Мариям кішкене көз жас алып соған ренжіп қалды ау деймін. Иә, негізінде мен жаңағы құрбы ретінде, дос ретінде араласып жүрмін ғой бұл екеуімен, неге мені араға тығып жатыр, көрермен не ойлайды енді деп жатыр, өйткені Мариям баяғы әдетіңе көштің бе, үшінші адам болудан шаршамадың ба деген пікір болды енді, иә, құрметті көрермен, оны өздеріңіз алдайсың деп айтпайтын шығарсыздар, иә. Аннаның тағы да қандай реніші бар араларында? Мәселе Батырда ма әлде жоқ, қыздардың өзінің арасында шешілмеген мәселе бар ма? Сәлден кейін білетін боламыз және де Мәриям не үшін жылады деген сұрақ. Алыстамаңыз. Мәриям мен Султан, Анна екеуінің арасында түсініспеушілік бар екені анық және біздің студияға Күмісай оралды. Күмісай, қалайсың? Венера ханым, кешірім сұрайым, бірінші көрермендерден, қатысушылардан, тағы да бірінші боп Мұсадан. Мұса, шынымен кешірім сұрайым, андай сондай состояние болғаннан кейін отқам, негізі шынымен мүмкін қолыма қалай келіп жатқанын білмедім да, просто қойшы дегенім шынымен қатты тиіп кетті негізі. Мұса, шынымен кешірім сұрайым, енді әйел адам, қыз адам болғаннан кейін сондай жағдай болып қалды да. Олжас, сенен де екеуіңмен де шынымен ұялып отырмышы, негізі ондай шынымен ұялып отырмын, кешірім сұраймын. Түсінгеніңе рахмет, Күмісай, мойындап отырсың қателігіңді. Жігіттерге сөз кезегін берейік енді. Жігіттер, қыз кешірімін сұрап отыр,
ашумен болды дейді. Жалпы, Күмісайға негізі қалай болса да, мен ренжи алмаймын. Жақсы адам негізі. Мұсадан сұрақ, Мұсаны байқасақ, сөйлеуге зауқым жоқ. Жоқ, ішімде ренжи отқан жоқ мен. Жалпы, өзіме шешім қабылдап. Кешірім? Сөйтіп отырмын да, жалпы. Жоқ, шешім қабылда бөлек қой, қараш енді. Өзім үшін шешім қабылдадың, демек, өзіңнің жақсы адамдардың бәлкім қатарынан Күмісайт сызып ұстадың ба? Білмеймін ғой, түсініксіз ғой. Сол үшін қыз бірау жауап берсең. Жоқ, жалпы, ішім ренжі отқан жоқ, сол болды яғни. Күмісай, жауабын қабылдың ба? Жоқ, енді кішкене уақыт керек шығар. Шынымен кешірім сұраймын, шынымен барлығынан. Жоқ, мысалы негізі. Сондай кезең болып жатыр ма, өз-өзім де түсінбей жатырмын. И мен ондай всегда осындай, білмеймін, бар жаман мінезім болса болды. Көрініп қала берді, осы шынайылығым ба, білмеймін. Күмісай, сен кешіріміңді сұрадың. Мұсай айтты, мен ешкімге ренжулі емеспін дедім. Осы жауап жеткілікті деп ойлаймын. Ал қазір я таныстыққа оралсақ, Мариям, Анна, бұл мәселені шешуге тырысамыз ба, не істейміз? Шешуге дегенде, я ол шешілген мәселе, Венера ханым, білмеймін, Батыр мен Аннаның ішінде маған деген реніш болса, мен ойлаймын, ол реніші орынсыз. Батыр мен Анна маған ренжи алмайды, өйткені менің сендерге жақсылығым тимесе, жамандығым ешқандай тиген жоқ деп ойлаймын, және де сол дәлші жақсылығым тие берсін деген мақсатта мен сендермен араласуды тоқтаттым. Сендер ұрыспау үшін. Менімде, мен саған шын айтам, ешқашан жамандық ойлап, бірнәке айтқан да емесім. Әр қашан, мысалы, кешегі тақырып талатын болсақ, күдік жайында, я? Маған, мен айттым ғой, нәзік қанша марет келіп айтты. Бір адам емес, бірнеше адам, Мэридан абайла, Мэри. Бірақ мен айттым, Мэридан мен ол затты күтпейм дедім. Мен Батырдан күдіктенетін всегда. Батыр өзі жақындай, Батырға бірнеше рет айттым тоже. Сен сонда әңгімеге қалып қалатсың, Мэридің артын жаман қыласың, керек емес деп. Мен сені всегда, потому что екеуміздің арамызда мен жаман емес, жақсы дос болдық. И мен сенің атыңды жаман қылмау үшін тоже ондай әңгімелер сен артынан жүрмегенін қалайтынмын. Бірақ кешегі неде мен білмеймін сен маған не үшін ренжідің. Мен ренжіген себебім, потому что біз шыққаннан кейін сен басқаша әңгімелер айта бастадың да, досың жауын, мен асқана да отқанда досың жауынан да жаман екен ғой, анау мынау деген, мен соған жынданып қалдым. Потому что сен шыққаннан кейін біз мысалы, мен Батырға айттым, Батыр барып Мэримен сөйлесейікші, давай, может, ренжітіп алып, потому что мен көрдім сен шығып кетіп жылап келгенді. Мен айттым, Мэридің көңілін табайықшы, ренжіп қалған сияқты деп мен ойладым. Ал сен дальше маған ренжідің. Мен білмеймін, есе ол сенің решением болса, ладно, просто Батыр екеуін араласқарың келмесе араласпа, это ваше, просто менің оған қатысымды мен түсінген жоқпын. Мариям, қарашы, сіздер бір-біріңізге бөтен адам емессіздер, иә? Тығыз байланыста араласып, сөйлесіп жүрдіңіздер. Мысалы, ананың тарапынан күдік жоқ деді. Демек, мүлдем сызып тастау керек пе? Достар қатарынан сіздерді тізімінен. Бұл осыдан басқа шешім жоқ па? Венера ханым, мен сол нәрсені дұрыс деп шештім. Себебі қыздар арасында, Мариям, қараш, мен білем ғой. Мен Венера ханым қаламаймын, маған келіп біреудің бір нәрсе айтқаны, және де кеше мына жерде қатысушылардың барлығы айтты, Анна күдіктенген ғой, күдіктенбесе қалай болады, ол саған айта алмайсың, сен қасында жүр. Мен ешқашан Анна мен Батырға барып, мен сендермен бірге қайтайыншы, бірге қайтып тамақтанын деді ғой, мен сендермен бірге қайтайыншы, мен сендермен тамақтанайыншы деген сөзді айтпағам. Ал мына жерде шықты, как будто мен солай айттым, бірақ мен өзіммен өзім жүрген адаммын. Маған ол нәрсе өте қатты, Венера ханым, тиді, өйткені менің көңілімде де, жүрегімде де ондай нәрсе болған жоқ, бірақ солай шығады да. Мариям? Бірақ Мариям ол нәрсені айтқан. Және де, мен айтып атырмын, мен ол нәрсені олай болмағаннан кейін, менің ол көңіліме, жүрегіме тиді. Содан кейін мен не үшін біреуге көмектеседі екемін, дос болады екемін, қиын жағдайда көмектесуге тырысады екемін, бірақ ең соңында мен кінәлі болады екемін. Ал мен ондайды қаламаймын, менің өзім тарапыма келіп, кінәлі болып, әрбір жерде, комментарийда, осы жерден қатысушылардың аузынан сөз естіп, маған ондай керек емес. Лучше мен араласпай-ақ қоямын, болды. Менің жанымда адам келіп отыр, үміткерім, я? Осы кісіге ашыламын, осы кісімен сөйлесемін, маған бұл жерге мен дос іздеуге келген жоқпын. Бұл жерге мен жар іздеуге келдім. Сол себепті танысып жатырмын, и мен шештім, маған керек емес. Артық проблема. Сенің жақсы ниетіңді байқаған жандар да болды ғой? Шынайы көмектескің келген шығар деген ниетіңді. Жоқ, маған барлық айтты. Сен арасына түсіп жүрсің, жазылғанды бәрін көрдім, маған ондай керек емес.
Жоқ, бізге де қаз айтсам, бізге де ондай нәрселер жазылды. Батыр тарапына менім почему-то именно маған кегенде нацияма тесіп тұрып жазат. Мен де оны оқыдым ғой, мысалы. Маған да неприятно. Мен мәріз, мен біздің отношение емес, мен ол жақты сені ойлап еше отырдым. Мэри ғандай сөз сейкетпесінші, әрқашан мен өзімді емес, ең басында біреуді ренжітіп алсам, біреуді ойлаймын. Әрқашан өз қара басымды ойламай мен, потому что мен сені ренжіту үшін мына жақта айтқан жоқпын ол нәрсені. Қатысушылар тарапынан басталды тақырып, менен сұрады, болды ма, болмады ма, мен жауап бердім. Микрофонға айтшы, Мария. Мен саған оны айттым. Анадан басталған болатын дос қыздары деген әңгіме. Дос... И сол кезде мен бәрі маған қарап, типа, Мариям сен дегендей саусақтарымен көрсетті, ал мен өзім тарапыма ондайды қабылдай алмайды екенмін. Біреудің маған саусақ шошайтып көрсеткенін. Дос қыздары дегенде екі рет түсіндірді, Мариям, сен өзің сұрадың. И мен өзім айта кеттім. Это в конце было, Анна. Жоқ, жоқ, Мария. Сен бәрі маған айтатын айтып, көзіме саусақтарымен көрсетіп болғаннан кейін. Мэри, эфирді көріп, мен басында оны айтқанда сырттағы... Кеше әдейі мен үйге барып, эфирді толықтай қарап шықтым. Содан кейін осындай шешім. Неге кешегі эфирді жүрегіне қатты қабылдадым? Себебі Венера ханым... Демек, саған алыс жандар емес қой, одан емес мәселе. Сіздің айтып отырғаныңыз дұрыс. Мен шын көңілмен кәдімгідей Аннаға жаным ашыды қатты. Және де көмектескім келді. Всегда Аннаға білмеймін енді мен... Амари. Кішкене бір сіңілім сияқты қараған сәттер болған шығар. Өйткені ешкімі жоқ қой. Өткен өмірін білем. Сондай, соның бәрін мен нәзікке де жүрегім қатты ауыратын. Және де сөйтіп Аннаға істеп отқанда мені былай айналдырды. На самом деле жүрегімде де, көңілімде де ешқашан Батыр мен Аннаның арасына түсейін, бұл екеуіне бірдеңе ондай ешқашан болмаған. Және де соны болмай тұра маған қатысушылар қолдарымен шошайтып көрсеткені мен жүрегіме өте қатты тиді, Венера ханым. Ал мен ондайды өз тарапыма қабылдай алмайды екенмін. Бірақ Мариям, бұл жерде Аннаның тарапынан болған жоқ ол әңгіме. Оны біз бастадық. Себебі өмірде ондай мысалдар көп қой, Мариям. Біз білеміз, сенің ниетің ондай жаман емес. Сен жалпы барлығымызға әрқашан жақсылық ойлап, әпкелік ақылыңды айтып жүресің. Біз оны всегда түсінеміз, Мариям. Просто понимаешь, бұл жерде ол Батырдың тарапынан шыққан әңгіме. Ол тіпті сенің жан құрбың қасында отырып, сенің жігітің сен құрбыңға сондай пікір айтып жатса, ол сен бәрібір көңіліңнің бір түбіне болсын, бір жеріне тиіп кетеді ғой. Потому что біз қызбыз, біз тек қана эмоциямен ойланамыз деген сияқты ғой. А бірақ Анна мысалы, біз кеше шықтық, и кеп маған айтып жатыр да, Мария маған ренжіп қалды, мен бірақ мен бастаған жоқпын ғой әңгімені, мен ішімдегіні жай ғана айттым, мен өкпемді Батырға айттым ғой деп. Ол келе салып сені айтып жатыр да, и кеше өзіңде көрдің, Анна была без настроения, дайындықташы. И білмеймін, олай айтып қажет емес, Мариям. Я, ол сенің араласпасаң да өз шешімің, басқасы да өз шешімің. Неге тағы мен кінәлі? Жоқ, Мариям, сен кінәлі. Олай айтып керек емес дейсің, Бота. Мен осы ортаға шыққан кезде Ана мен Батырдың тарапына бір сөз айтам деп шықпағам. Маған, мен кеше өзім шешім қабылдадым, все болды. Мен Анна мен Батыр ортаға шыққан кезде де, мына жақта отырған кезде де ештеңе айтпаймын деп шештім. Өйткені менің ақ көңілдігімді, менің жаным ашығандығын осылай қабылданады екен. Мен не істеймін елге жақсылық ойлап? Өзіммен өзім жүрмеймін ба? Өзара қатынасымды құрмаймын ба одан да? Бұл жерде негізі Анна да дәл сен сияқты ақ көңіл барлық адамға жақсылық ойлап жүреді. Негізі Аннаны бұрыннан білеміз ғой. Бұл жерде біріншіден Анна қызғанғанда жоқ. Қызғанғанда жоқ, негізі біз өзіміз айтқан болатынбыз, сенің ойнап немесе жігітке тарапына емес, просто інім деп қарағаныңның өзі кішкене күдік келтіріп көзқарастарды қаратып жатыр деп айттық. Ешкім саған сен жабысып жүрсің деген жоқ. Достықтарыңды солай көрініп қалып жатыр деп айтқан боламыз. Сен ренжіп, негізі Анна наоборот саған вообще сөз айтқысы келмеді до конца, и в конце еще Батырға қарай жаба салды негізі сенен депші. Неге Аннаға ренжіп отырсың? Орынсыз негізі. Қараңызшы, құрметті көрермен, қазір Сұлтанның осылай орындықты жылжытқаны, оның барлығы түсінікті. Сізде барынша қолдауыңызды көрсеткіңіз келді, бірақ біздің алаңда егерде осы орындықтар қосылса, демек жұптық өмірдің белгісі. Сіздерге сол сұрақты қоятын болсақ, енді уақытсы келгенде ол да болады. Ол да болады. Біз әлі бір бірімізді дұрыс танымаймыз да ғой. Мен өзім не істеп жатсың деп не істеп қалдым да орындықты қозғап жатқан кезде. Осыған байланысты, Сұлтан, сізге сұрақ қояйықшы. Мысалы, қатысушылар болсын, кейбір жандардың күдігі болды. Бәлкім Батыр мен Аннаға жанашыр болып жүрген Мариям, Батырдың ойы бар ма Мариямға жоқ, әлде Мариямның ойы Батырға деп, соған байланысты көріп отырсыз. Енді Анна мен Мариям мүлдем сөйлеспей отыр. Жоқ, екеуі де айтты ғой, Батыр да айтты.
тек қана дос ретінде қарастырам деп, Мариям да өзінің айтарын айтты. Ол дарғарай не талқылап, не талқылап жатсыздар, бәрі түсінікті сияқты ғой. Оның барлығы түсінікті, иә, біз де оны көріп отырмыз. Бірақ бұл өкпе-ренішті немесе жою керек, немесе бір нақты шешімге келу керек секілдіміз. Себебі бір алаңда отырғаннан кейін пікір айтады. Бір алаңда отырғаннан кейін әр бір отырған жанның арақатынасы маңызды ғой. Сөйлемей қойып, тырысып отырса қазір Анна отырғандай. Айтты ғой, арақатынасты тоқтатайық деп. Менің шешімім сол деді. Венера ханым, негізі мен қазір Аннаны түсініп отырмын, бірақ кеше менің көңіліме қатты өте қатты тиді. Мен білмеймін, өзімді қай жаққа қоярымды сол кезде білген жоқпын, бірақ өзімнің эмоциямды білесіздер, мен всегда қандай ситуация болса да өзімнің эмоциямды контрольда ұстаймын. Сол сияқты контрольда ұстадым өзімнің эмоциямды. Және де менің басылуыма бірнеше күн қажет. Өзім жалпы бір адамға ашуланып, маған келме, жолама деп айтқан күннің өзінде мен бірнеше күннен кейін өзім басыламын. Бізде сіздерді татуластыруға асығып отырған жандар емес бізде, бірақ мәселенің анық-қанығын шешу керек қыздар. Бұлай мүлдем араласпау дұрыс емес деп есептеймін негізі өзім. Әрине, керісінше, Мариям, бұрынғыдағыдай тығыз араласпаймын дегеніңе керісінше қолдау көрсеткім келіп отыр, дұрыс шешім. Бірақ мүлдем сыз тастап, сыртта жүргенде де амандаспай, қырсығып, тиісіп, шағып, әрбір қойған сұрақтарыңызды астарлап, басқа дүниені меңзесеңіздер, оның не қажеті бар? Ал Султан айтпақшы, иә? Менің болашақ бәлкім жарым шығар. Айтты ғой болды, араласпайды деп. Араласпайды, онда деп айтып отырсыз ғой. Ендеше сіздің таныстықтарыңызға көшейік. Орындық қосылды, бәлкім жұптық өмірге сөз сала ма, білеміз, анықтаймыз, сұраймыз, алыстамаңыз. Қыздар арасында мәселе туындайтын болса, дәл осындай ситуация болады. Бір-бірін кешіру ондай жоқ, иә, бізде қыздарда негізінде. Мариям, ой, Мариям деп Мерлбек. Мариям, тараптасың ба сен, Анна тараптасың ба негізінде? Кешегі ситуацияға байланысты оралайықшы, кешегі күнге. Шынымен де Мариям кінәлі болып қалды деп ойлайсың ба? Көрермен олай есептемейді мысалға. Негізі халық қандай қылып жеткізілді, да, Мариям әдейі сол екі адамның арасына түсіп жүр деген секілді. Және де Мариямға ұнамаған дүние, кеше ғана айтып кетті, негізі менде күдік кішігірім болды деп, Мариямға жеке айтпай, соны халық алдында айтқаны Мариямның ашуына тиді, да, өйткені андай шынымен де жауыңды жақын ұста деген сияқты сезім қалдым деді, өзінде өйткені Анна өмірде оған айтпаған типі, вот кеше күдігім бар деген сияқты, соған ренжулі негізі Мариям. Қызық, енді жігіттер арасында бұндай мәселе туындайтын болса, мысалға, бірден әйтеуір бір жаға жыртысып болсын, әйтеуір татуласып алады, ал қыздар арасында ондай жоқ дегенмен де. Самғат пен сенде араларында осындай мәселелер болып тұра ма? Екеуіне қарасаң, ана дос ретінде мүлдем бір ұрыспайтын, сізге келіспейтін адамдар секілдісіздер. Ал болған жағдайдың өзінде қалай шешесіздер сол мәселені деген сұрақ қой. Негізі құндыз, Мариямның шешімі дәл менікін дейді. Жалпы бір нәрсені мен жақсылық жасап жүріп, егер де адамдар оны басқаша алай қабылдайтын болса, мен айтамын да сразу араласпай қой. Осы күнге дейін де болды ғой, міне ортада шыққан жағдайлар мысалы. Мен айтамын да, давай лучше араласпай қойық деп, маған ол нәрсе қызық, ондай бір қиын нәрсе емес деп. Анна мен Мариямның ситуациясында кеше жалпы барлығы прям Мариямда андай бір екеуінің ортасына түсіп, екеуімен де күшті араласып алды, бірақ екеуін как будто бір айыруға тырысқан сияқты қылып көрсетті, да, бірақ на самом деле Мариям мен де жақсы араласам, Мейірбек барлығымыз жақсы араласамыз ғой. Олай қалай көмектесетінін жалпы көмек сұрасам бір көмектесуге дайын тұратынын білеміз, да, ал қазіргі қабылдап отырған шешім мен өте дұрыс деп ойлаймын, бірақ енді мүлдем араласпай қойған ақырында хотя бы сәлемі түзеу болса, ал а так былай араласпай жүре беруді мен қолдаймын. Сондай дүниеде жиі күйіп қалатын бізде Мейірбек бар негізінде, иә, жігіт пен қызды қосамын деп біраз күйіп қалып сүзесіп қалған кездерің болды ғой ортада, өзің қандай сезімде болдың? Сол сезімді қазір менің ойымша Мәриям сезініп отыр. Үшінші адам ретінде ма? Иә, иә. Негізі неприятно, өйткені андай жақсы мақсатта жақсы болса екен дейсің, да, бірақ та оны халық қандай қылып жеткізеді, ойбай жаңағыдай бүкіл жасаған жақсылығыңды жоққа шығарып, керісінше жалмауыз қылып, ойбай сен неге арасына түсесің деп, сол кезде обидно болады, да, на самом деле ты хотел екеуін қосуға деген сияқты ғой. Және де мен ойлаймын, кешегі мәселеде Мариям да Анна да кінәлі емес, кінәлі біз, өйткені шынымен де өтірік Мариямға жала жауып арасына түстің деген сияқты, ол біздің тарапымыздан. Мен айта кетейінші, жаңа Самғат пен екеуін ұрыспайтын сияқтысыңдар деп айтыватсыз ғой. Негізі біз кейбір кезде ұрысып қаламыз. Бірімізді ұрысып, енді арнайы сөздер кейбір кезде шығып кетеді ғой, былай ұрсамыз да екіміз екі жаққа кетіп қаламыз, да, бір сағаттан кейін кешіріш деп қайтып келіп тұрамыз бір бірімізге.
жанады кешір құшақтап анда бір жылағымыз келіп өзіміздің кешірсе құшақтап несеміз болды досым қырылмаймыз қырылмаймыз сендей де мінезді мен де кеша екеулерінде андай қыз үшін жалпы мәселе болып па еді осы күнге дейін егер де мен ұнатып тұрған қызды мен досым ұнатса мен өзім артқа шегіне салам болды ол нәрсені самғаттың мен достарымның барлығы біледі қызға қандай сезім болмасын үлкен сезім болса да бас тарта аласың мен бас тартамын егер де досым болсаң қызарып тұрса дейді кемеңгер өте бір жүрегі кең жан болып тұр ғой енді жомарт жан деп айтайыншы иә достықтың қадірін білетін енді білмеймін бұл жерде батыр қаншалықты достықтың қадірін біледі екен анна мен мәриям арасындағы мәселені батыр шешіп беретін шығар мүмкін кім біледі қазір өзіңіз сезіп білетін боламыз алыстамаңыз ортада Мариям мен Султанның таныстығы. Ал Мэри. Ау. Не істеймін деген. Жігіт байқасаң, жылап қалама деген іште қорқыныш болды да, сол үшін қолдауымды көрсетейін деген ниетім болды де. Демек, жігіт үшін сенің эмоционалдық тұрғыдан көңіл күйің өте маңызды. Иә, оны білемін. Көңіл күйің қалай деп сұрап, бүйтіп көңіліме қарап тұрған сәттерін де білемін. Енді ол маған приятно болып тұр негізінде. Және де мына кісілерге байланысты айта кетсем. Айтасың ба? Егер де айтқың келсе әрине айта ғой, Мария. Қара отыр айта. Жоқ, мен де айтқым келеді. Мен Мэриға шынымен де мен Мэримен араласқан тоқтатқым келмейді. Сол үшін маған бұл удар сияқты. Анна? Міне осы үшін Султан түсініп отырсыз ба? Қыздардың ішінде айтпаған бір әңгімелері бар да. Және ол осыдан кейін кекке алып келуі мүмкін. Ұрыс керіске. Не істейміз қыздар? Қалай шешеміз мәселені? Жоқ, Анна, мен де сені жақсы көремін. Мен де сен мен. Жоқ, мен де сен мен ұрысқым келмейді. Кешір деп айт, кешірем. Жоқ, Мэри, просто Анна, кешірім сұрасың ба? Мен жетіп алып қалып отырмын, Венера ханым, кеше мен жүремін. Жоқ, просто Мэри мен үшін тоже айтты ғой сестренка мен де үлгі алатын сияқты көремін да Мэридан просто поэтому андай Мэримен жүргім келеді всегда Мэри білмеймін мен үшін почему то сондай адам болып қалды да поэтому Мэримен мен араласқым келеді дальше и Мэримен мен шын если обидеть етсем бір жағынан кешірім сұраймын шын все болды араласамыз кеш кел иә қыздар осы шешімдеріңіз дұрыс болды анна болды енді жыламаймыз иә мария көрдің бе міне мәселе шешілді татуласып алды ғой венера ханым манипуляция жасап татуласып алды ғой манипуляция емес иә ол кеше күннен бері уайымдап жүр ол кешегі жағдайға байланысты сіздердің таныстықтарыңыз қалай болады Султан 10 күнге турцияға кетіп бара жатыр демалысқа бара жатсыз ба жоқ әлде іс сапарға кетіп бара жатсыз ба Султан мырза демалыс демалыс па не неге жұмыс деп айтасың әзіл иә барып қайтсын демалып қайтсын бұйырса 10 күннен кейін мен күтемін келгенін демек таныстық жалғасады иә керемет ендеше сізге жақсы демалыс тілейміз бұйырса кездескенше иә сіздерді шығарып салайық рахмет